Бишімбаев ісін жүргізіп жатқан судьяға біреулер белгісіз нөмірден хабарласып қоқан лоқы жасаған. Әрі қорқыту үшін түрлі СМС хабарламалар жіберген. Осы жағдайдан кейін Айжан Құлбаеваның қауіпсіздігі қамтамасыз етілді. Факт бойынша Астана қаласының полиция департаменті қылмыстық іс қозғады. Жоғарғы соттың хабарлауынша, интернетте де судьяға қатысты жағымсыз жазбалар, жала жабу немесе қорқыту сипатындағы материалдар көбейіп кеткен. Сондықтан сот билігінің беделін түсіретін әрекеттерге жол берілмейтінін ескертеді. Судьяның ұялы телефонына белгісіз номерден қоңыраулар мен қорқыту хабарламалары түскен. Қылмыстық кодексінің 407-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі іс жүргізу басталды. Судья жеке қауіпсіздік шараларымен қамтамасыз етілді. Бұған дейін Айжан Құлбаева Бишімбаев ісі бойынша сот процесі аяқталуға жақын екенін хабарлаған. Келесі аптада тараптардың сөз жарысы басталады. Одан кейін судья алқабилермен бірге үкім шығарады. Еске сала кетейік, экс-министр Қуандық Бишімбаев 2023 жылы 9 қарашада әйелі Салтанат Нүкенованы өлтірді деген айыппен ұсталған болатын.